Армыз спорт серқауым, стермен Астана телеарнасында қазақстандық және әлемдік спорттағы басты жаңалықтар туралы күнделікті 5 минут айтары. Онымен таныстыратын мен, Мәди Бижан. Біз бастаймыз. Үлкен дулыға турнирінің 24 түркін чемпионы, әлемнің 3-ші ракеткасы 37 жастағы Новак Джокович Париж Олимпиадасына қатысады. Бұл туралы Сербия ұлттық олимпиада комитеті мәлім етті. Айта кетейік, 33 жастағы теннисші Ролан Гаррос турнирінде жарақат алып, жарыстан шығып қалған болатын. Қазіргі кезде отадан кейін қалпына келуде. Атырау Қазақстан кубогының финалына шықты. Күні кеше Атырау мен қостанайлық тобыл ұжымдары жартылай финалдық бәсекеде жол түйістірген болатын. Қос команда арасындағы өткен алғашқы ойында қостанайлық клуб өз алаңында 1-0 есебімен басым түскен еді. Ал қарымта кездесуде мұнайшылар 4-0 есебімен қарсыласын тасталған етті. Алаң иелері 18-ші минутта Покатиловтың қателігін оңтайлы пайдаланып есеп ашты. Голдың авторы Николай Сигнеевич, және ол 33-ші минутта дубль автор атанды. Кейін Якоб Новак 41, Ринат Жұматов 98-ші минутта мергендік танытып, ойынның нүктесін қойды. Финалдық ойында Атырауға Ақтөбе қарсылас болады. Жартылай финалдағы тағы бір кездесуде Елімай өз алаңында Ақтөбені 2-1 есебімен тізе бүктірді. Дегенмен бұл жеңіс семейліктерді финалға шығармады. Себебі қос команда арасындағы алғашқы ойында Ақтөбе 2-0 есебімен жеңген еді. Бүгінгі кездесуде семейлік клубтан Роман Муртазаев 51, Дмитрий Шапко 59-ші минутта гол соқса, Аққызылдардан Максим Самородов 36-ші минутта көздеген нысанадан мүлт кеткен жоқ. Айта кетейік, финал 29-ші қыркүйекке белгіленген. Футболдан 2024-ші жылғы Еуропа чемпионатының 2-ші тур ойындары басталып кетті. 6-ші күнгі ойындар тізбегін Б тобында өнер көрсететін Хорватия мен Албания ашты. Аты аңызға айналған Лука Модрич бастаған жігіттер осы додада әлі жеңіске жеткен жоқ. Кеше Албаниямен болған ойында Хорватия құрамасы соңғы минутта жеңісті жіберіп алды. Кездесу барысында албаниялық футболшылар жылдам гол соғып кетті. Оны 11-ші минутта Казим Лиачи өзінің еншісіне жазды. Ал хорватиялық құрамадан Андрей Крамарич 74-ші минутта таразы басын теңестірсе, 76-ші минутта албаниялық Клаус Гиасула автогол автор атанды. 95-ші минутта Клаус өз қателігін жойып, қарсылас қақпасынан гол соқты. Қорытынды есеп 2-2. Қарақұрлықтың басты додасында Германия 2-ші жеңісіне қол жеткізді. Жарыс иелері бұл жолы Венгрияны 2-0 есебімен тізе бүктірді. Және осы жеңістің арқасында плей-офф сатысына ертерек жолдаманы иеленіп қойды. Ал мажарстандық футболшылар тағы да жеңіске ұшыраса, мерзімінен бұрын елдеріне қайтуға мәжбүр болады. Матч басталысымен қыспақ қалған неміс футболшылары 22-ші минутта дегеніне жетті. Джамал Мусиала Венгрия құрамасынан саңылау тауып есеп ашты. Ал 2-ші голдың авторы Илькай Гюндоган болды. Әріптесі Максимилиан Миттлштеттің 67-ші минутта берген пасын қақпа торында тулатып, ойынның нүктесін қойды. Футболдан 2024 жылғы Еуропа чемпионатының 6-шы ойын күнінде E тобындағы Шотландия мен Швейцария құрамалары түйіндеді. Бүгінгі ойында Швейцария жеңіске жеткен жағдайда плей-офф сатысына жолдамаға қол жеткізетін еді. Кездесу барысында шотландиялық Скотт Мактомини 13-ші минутта өз құрамасын алға шығарды. Оған швейцариялық тәжірибелі шабуылшы Шердан Шакири 26-ші минутта бір голмен жауап қайырды. Кейін ойынның 33-ші минутында швейцариялық Дану Ндоя гол соққан еді. Футболшының ойыннан тыс қалуына байланысты оны словакиялық бас төреші Иван Кружляк есепке алған жоқ. Осылайша қос құрама 1-1 есебіне қанағат білдірді. Жаңа тегін X5 ойына Винлайн букмекерінен Винлайн қосымшасын жүктеп алыңыз. 5 матчтың нәтижелерін таңдаңыз. Сонда 5 миллион теңге сіздікі болуы мүмкін. Винлайн қосымшасының X5 бөліміне кіріп, экранда көрсетілген ойындардың нәтижесін тапсаңыз, жүлде сіздікі. Ешкіміңіз болмасын, Винлайн төлейді. Спорт әлемінен келіп түскен жаңалықтар легі осындай. Жеңісті күндерде жүздескенше, сау болыңыздар.